Жалғастырамыз. Ақмола облысында көктемгі ағын судың алдын алу шаралары пысықталды. Ауа райына байланысты қалың қар әлі ере қойған жоқ. Ал күн жылынса, ағын судың көлемі артатындығы белгілі. Ақмола облысындағы елді мекендерге Есіл, Жабай, Нұра, Сілетті сынды өзендер қауіп төндіреді. Өңірдегі су қоймалары тағы бар. Бірқатар аудандарда қардың көлемі өткен жылмен салыстырғанда орташа есеппен 60%-ға артық. Өзендердегі су көлемі мұз еруі кезінде қалыптағыдан жоғары болады деп күтілуде. Аймақта су тасқыны қаупін тудыратын 16 учаске бар. Оған 113 елді мекен кіреді. Бүгінде қалалар мен аудандарда 678 бірлік инженерлік техника, 172 бірлік су сорғыш және 110 бірлік жүзу қайықтары дайындалған. Басты назарда өткен жылы су басып қалған Атбасар қаласы тұр. Не ждите, когда начнет тонуть. Уже сейчас надо. Ең бастысы судың кеткенін күтпей алдын алу шараларын жасаңыздар. Өткен жылғы жағдайды білесіздер ғой. Қазірден бастап көшелерді тазалау жұмыстары қолға алынсын. Судың кету жолдары ашық болуы тиіс. Техниканы да ертерек сайлап қойған абзал. Қазір нақты шешімдер айту қиын. Қар әлі қатты еріп жатқан жоқ. Дегенмен табиғаттың кез келген сыйына дайын болуымыз керек.